Биылғы жылды 2013 жылды толықтай шығармашылыққа арнаймын деп өзім жылдың басында сұхбат берген болатын. Иә, Роза Әлқожа бұл сөзін бек ұстап, тіпті дәлел ретінде Қазақ жерін гастрольдік сапармен аралап концерт берген. Ендігі кезек еліміздің бас қаласы Астанаға да келіп жетті. Ақпан айында Фариза деген ән жазып, Фариза Оңғарсыноваға. Ол кісі тыңдап, содан сен Астанаға кеш берсең қалай болады? Алдында Алматыда өткен кешің ұнады. Бірақ бұл жолы бір жаңа бағдарламамен, сол жаңа әндермен келсең деп айтқаннан кейін бір көзсіз тәуекелмен бастап кеттік, құдай қаласа. Шығармашылық кешке қызу дайындық үстіндегі әнші сазгер бұл кеш бұрынғы кештен өзгерек дейді. Өткені осы уақытқа дейін өткен концерттерде тек танымал әншілер ғана бой көрсетсе, бұл жолы танымал, бірақ көп көріне бермейтін. Өзі ақын, өзі сазгер, өзі әнші, сондай сегіз қырлы бір сырлы таланттарды қатыстырғалы отырмын. Жүрек назы атты жеке есеп беру кешінің дайындығына шамамен бір ай уақыт кеткен, ал концерт жадыраған жаздың алғашқы күнінде өтпек. Бір қызығы, кештің тізгінін әнші Саят Медеу ұстамақ. Тағы бір ерекшелігі, енді Саят ағамыз өзі мен жүргізейін кешті деп сеған енді сенің кешіңді сөздің қадірін білетін адам жүргізу керек қой деп өз ұсыныс білдірді. Әлқожа ханымның жаңалығы мұнымен тәмамдалмады. Әнші үшін таспадан тұратын ерекше ән жинақ шығармақшы. Құрамына 50 ән кіретін бірінші жинақтың атауы ән салшы Роза деп аталады. 50 әннің барлығы халықтың жүрегінен орын алып, бұрыннан тыңдарманның жадында сақталып қалған әндер мен жаңа өңдеудегі караокеге арналған шығармалар. Екінші жинақ осы кезге дейін қалаларда, еліміздің әртүрлі қалаларында және Алматыда өткен кештердің және бейнебаяндардың сұхбаттардың жиынтығы қосылған «Мен сеға тартқан орамал» деген бейне таспа. Сосын үшіншісі осы кезге дейін еш жерде жарияланбаған, өзімде құпия ұстап келген өлеңдерімнің жинағы «Жүрек назы» деген. Осы үш жинақтың тұсаукесер салтанаты концертке бір күн қалғанда өтпек. Шығармашылыққа бар күш жігермен кірісіп кеткен Розаның сүйінші жаңалығы біздің жіті назарымызда.